шымылдықты жабайық. Әй, жоқ, жоқ, жоқ. Араларыңызда бір жан қазір терең ойға шомып, бір жанды таңғалдырғысы келіп отыр. Иә, бір-бірлеріңізге қарап алыңыздар, ол кім болуы мүмкін деп. Үйткені расымен де тосын сыйы араларыңызда отырған бір жанға арналады. Жүректен шыққан дүние жүрекке міндетті түрде жетеді деп сенгіміз келеді. Бұл жолы ортаға келетін жанның есімі Бұлбұл. Өзінің орнына барады, үйреніп қалған. Ортада тұрып айтайыншы дейді. Соған қарағанда бір мықты ән сияқты. Жанды дауыста Бұлбұлдың сыңғырлаған үнімен дауысын естейміз. Теперь облака между нами, с тобой не поговорить. Ты знаешь, как больно, мама, одной по земле ходить. Как хочется мне до основы прижаться к рукам твоим, тебе рассказать о взрослой, о первой моей любви. Ты знаешь, мама, и одиноко, как сложно решать самой, и мне на мгновение только услышать бы голос твой. Любовь словно дождь подступает, мне с ним хорошо молчать. И если ты слышишь, мама, скажи, что ему сказать. Ты знаешь, мама, он такой. Он не такой, как все, он не такой другой. Надежный, ласковый, родной. Он только мой, он мой. А я за ним, как за стеной. Ты знаешь, он смешно, а я до слез наговорилась тишиной. Ты хоть во сне побудь еще со мной. Өте әсерлі, өте әдемі. Рахмет, Бұлбұл. Бұлбұл әдеттегідей менің жаныма жайғасты. Негізінде бұл әнді мектепте оқып жүрген кезде барлығымыз естіп, тыңдайтын едік. Сонда бір ностальгия, бейне баяны ғанда ерекше еді. Рахмет, Бұлбұл. Өте бір жүректен шыққан орындау болды. Және дәл бұлай, мен ойлаймын, ішінде бір сезімі бар адам ғана орындап жеткізе алады деп ойлаймын. Өйткені расымен де толқып айттыңыз. Я опять со своим нытьем, деп енді халықта сөйтіп айтады ғой, осы ызыңдап қоймай қойды деп. Енді егер дұрыс емес бір жерде енді көрсетіп жатсам, дұрыс емес өлең айтып жатсам, қателігімді кешіріп қойыңыздар. Енді жүрекке жеткізгім келеді тек қана. Енді мен қазір әңгімемді орынсыз болса да Сұлтан Мырзаға деген кішкене ренішіммен бастағым келеді. Осы жерде четверг күні, жұма күні бәріңіз куәгерсіздер.
Султан Мырза, сіз бір қарындасыңыздың абыройын көтеремін деп, бір қарындасыңызды қорғаймын деп, екінші қарындасыңызды қалай төмен түсіріп алғаныңызды өзіңіз байқамай қалдыңыз. Мен неге сол әңгімені сол сәтте айтпадым? Өйткені мен ашумен, замен немесе ренішпен дұрыс емес сөздер айтуға жол бергім келген жоқ. Мен дұрыс емес сөздер айтып қалам ба деп қорықтым. Бірақ сонда да енді халық бар, жан туған туысқандар бар, әке-шеше бар, сен неге деп енді миыңды жейтін адамдар расымен де болады, Сұлтан Мырза. Осы сәтте сіз серікке ғана, серіктің тарапына пікір айтқаннан кейін жаңағы жерде бұлбұлыңа қарап ал деген сөзіңіз маған тимеді емес, шынымен де бір көңіліме қатты тиіп қалды. Мүмкін сіз ондай бұлбұлды реніштем, бұлбұлды төмендетем деген мақсатта сіз айтқан жоқ шығарсыз, бірақ маған солай тиді ол сөзіңіз шынымен де. Мен одан кейін ойландым, мүмкін мен расымен де дұрыс емес бірдеңе жасаған шығармын деп мен расымен де ойландым. Осы жерде Сұлтан Мырза, сіздің отношениеңіз ешкім ортаға салып сараламайды. Сіздің настроениеңіз, сіздің жаңағы адами болмысыңызға ешкім тіл тигізіп айтпайды. Сондықтан да біз мына жерде шырылдап отырғандықтан сіз бізді түсіну керек едіңіз ғой деген менде реніш қой сізге деген. Сіз осы жердің эфирдің ашы тұшысын сіз білесіз. Ақ қараны өмірдің сіз жақсы біліп тұрып неге осылай маған айтты? Біледі ғой мен ол сәрекетке не үшін барғанды деген кішігірім ренішім болды. Егер мен қазір айтып отқан сөзім орынсыз болса, мен сізден кешірім сұраймын. Сұлтан Мырза, өйткені мен сізді сыйлаймын. Я, рахмет, пікіріңе дұрыс қой. Бірақ мен ол жерде бір сенің намысың таптайтын дүние айтқан жоқпын. Жаңағы Нұрсұлтанның шыққан кезде Нұрсұлтанға айттым. Жаңағы Серіктің Нұрсұлтанға айтып отқандықтан мен сын ретінде айттым. Сенің де жаңағы Нұрсұлтанның үміткерінің жұбы ғой сен. Жұбының да ердің алдына салып, мысалға сапылдап, мысалға ердің алдын басып, мысалға сүйтіп шығып отқан кезде әр ердің еңсесі түседі. Ал Серікке айтқан себебім, Серік Нұрсұлтанға сын айтып отырды да, бірақ өзінде де сондай жағдайлар болған. Мен оның бәрін жақсы жағынан қабылдадым. Енді осы жерге мен енді өзіме келетін болсақ, бұл жерде дәл қазір мен үшін менің абыройым, менің ар намысым емес. Серік Мырзаның абыройы мен үшін қазір бірінші орында тұр. Серік мен үшін нағыз еркек, солай болған солай болып қалады да. Мен неге бұл әңгімен бастадым? Себебі мен осы жерде отырған кезде сақал болсын, басқа болсын, мен Серік Мырзаның тарапына қарай өте дұрыс емес дүниелерді айтқан едім. Және де мен Серік Мырзадан сол үшін кешірім сұраймын, және де Серік Мырзаның жақындарынан да кешірім сұраймын. Қаз айтады, бұл неге қайта-қайта кешірім сұрай бересің, ұялмайсың ба, қыздық намысың қайда, өзіңді әбден төмендетіп жатсың ғой деп халық айтпайды емес, айтады, мен әкешем мені түсінет деген ойдамын. Енді бұл жерде достойны еркектен кешірім сұрау мен үшін ұят емес, Дян хан. Мен одан да, мен үшін бұл, мен бұдан намыстанбаймын, мен одан да кешірім сұрайын, мен кішірейе салайын. Бұл жерде Серік достойны болғанда мен қазір үндемей ғана осылай иіліп кішірейіп тұрмын. Одан кейін келетін болсақ, менен бұлай кешірім сұрау ұят емес. Менен жігіттің намысын, абыройын төмен түсіріп тастап, оған абыны сөздер айтып, ертеңгісі күні келіп түк болмағанда осы жерде бедірейіп отырып, менсін сол дүние ұят, Дана ханым. Мен одан да осылай, мен бұл әрекетіме мүлдем намыстанбаймын. Бір еркекті всегда біз жоғары қойған халықпыз ғой, сондықтан да мен өзімнің әрекетімді, поведениемді ойланып, саралап қазір осы әңгімені айтып тұрмын. Сол жерде мен бір өзім қаламастан Серікті бір тиран сияқты или жаман адам сияқты мен ортада көрсетіп қалған едім, бірақ мен оны өзім қалаған жоқпын. Бірақ на самом деле Серіктің қандай екенін бәріміз білеміз ғой. Андай арамдықпен ештеңе жасамайды. Жүрегі ақ. Ол андай бір мен осы адамға бір зиян тікпетсінші деген сияқты оймен ештеңе жасамайды. Және де халықтың тарапынан болсын, басқа адамдардың қатысушылардың тарапынан Серіктің жаңағы ар намысына тигізетін сөздерге мен жол бермеймін. Сондықтан да және де сондықтан да осы жерде Серік екеуміз ортаға шыққан кезде мен Серік екеуміз бірімізге бір қарсы жау сияқты болып шыққан моменттер болды, бірақ мен ол кезде Серікке қарсы тұрғым келген жоқ. Серік екеуміз бірімізге қарсы тұрайық деген ойда болған жоқпын. Керісінше Серік екеуміз проблемаларға қарсы тұрайық деген менде ой болды да. Және де осы жерде Серікті айтады, Серікті өзгерткім келді. Мен мүлдем Серікті өзгерткім келген жоқ. Мен Серік қандай? Сол болмысымен мен қабылдаған адаммын. Ты хочешь меня подстроить под себя деп айтқан еді. Олай емес, мен ешқашан да олай ойламаған. Мен просто керісінше Серікпен бірге в лучшую сторону дейді ғой. Жақсы жаққа өзгергім келді, алдыға қарай мен идеальны болғым келді. Және де айтарым, мен үміткер қабылдап отыра алмаймын. Өйткені мен алдында көрдіңіздер, мен үміткер келген кезде мен қалай шығарып салып, оны қалай
күтіп алғанымды көрдіңіздер, мен түрімді көрдіңіздер бәріңіздер. Мен ол жерде үміткерге деген 1 грамм сыйластық көрсеткен жоқпын. Сол күні сырласу бөлмесіне барған кезде мен еңіреп жыладым. Үміткерім қайта болуы мен бәрін түсінем, я тебе поддерживаю деп үміткеріме рахмет, расымен де Елдар мырзаға рахмет. Ол жерде мен түсіндім, мен сол күні еңіреп сол жерде жыладым. Маған ауыр, мен кешіріңізші, мен осылай сіздің алдыңызда қазір жылап отқаныма деп сол кезде кешірім сұрадым. Мен даже айтады ғой, басқа адаммен сөйлесудің өзі жеркенішті. Өзім үшін маған сол дүниенің өзі жанахан жеркенішті. Біз осы жерде бәріміз отырған кезде наедине самим собой қаламыз ғой. Сол кезде әркім бұл жерде өз шындығымен күреседі. Іштегі өз шындығымен күреседі. Мен сол кезде өзіме сұрақ қойып бастадым да, бұл сен бұндай адам емессің ғой негізі, сен неге бұлай басқа адамның кейпін танытасың деп. Осы эфирге келгелі бері мен адам ретінде, тұлға ретінде мен қатты өзгердім. Мен жақсы дүниелерді бойыма сіңірудің орнына жаман пікірлерді қабылдап, жаман дүниелерді бойыма алып, мен өзімнің қалай жаман адам ретінде өзгеріп кеткенімді мен өзім байқамай қалдым, Диана ханым. Мен тырыстым. Біз робот емеспіз ғой. Біз терминатор емеспіз. Мынақта бәріміздің жүрегіміз бар. Мынақта бедірейіп, мықты қызын, жа, түрін жасаймыз, барша қыздар бар ғой, маған бәрібір деп, бірақ үйге барған кезде іштей жарылып кете жаздайсың ғой. Бізде біз адамбыз. Бізде жүрек бар, ол жүрек тас емес. Және де мен кеше ғана алып ұшып ұнатып тұрған адамды бүгін келіп қалай ештеңе жоқ деп қайтып айтамын мен. Қалай мен андай вид жасап жүрем осы ортаға келіп, я ничего не чувствую, маған бәрібір. Мен қызғанбауға тырыстым. Маған бәрібір сияқты вид жасауға я старалась. Ер жігітпен де өлең айттым. Мен қызғанып солай маған бәрібір болсын деп мен өзімді максимально тырыстым. Мен бірақ мен қолымнан келмейді. Мен ондай адам емес, мен болмысым ондай емес. Осы жерге эфирге ең басында келген кезде де Альмира ханым біледі ғой, мен қалай келдім. Мен ешкімді ұнатпайтын, ешқашан ешкімді жақсы көре алмайтын адам қысап келгенмін, Диана ханым. Маған бәріне бәрібір, андай болды ғой қыздар, көкпет сондай адам болып келген, бірақ эфирге келгелі бері мен қатты өзгердім. Мен өзім білмеймін. Мен өзім білген жоқпын, что мен ішімде серікке деген осындай үлкен сезім бар екен, мен білген жоқпын. И серікпен расставание маған осыншалықты ауыртпашылық алып келеді деп мен ойлаған жоқпын. Мен осыншалықты қиналам, осыншалықты мен жылайым деп мен мүлдем ойлаған жоқпын. Мен өзім таңғалдым. Мен өзім қатты таңғалдым. Я, оказывается, умею вот так вот любить человека. Маған сол дүние приятны болды өз-өзіме. Мен, оказывается, осыншама халықтың алдына шығып, өзімнің арнамысымды түсіріп, бір жігіттен кешірім сұрай алатындай мен адамды жақсы көре алады екенмін ғой деп мен соған сол дүниеме өзіме таңғалдым. Осы іс-әрекетімнен кейін, осы айтқан сөздерімнен кейін болашақта не болатынын білмеймін. Менің болашағым қалай болатынын білмеймін, бірақ дәл қазіргі сәтте мен өзімнің өмірімді басқа адаммен байланыстыра алмаймын. Негізі бұлбұлдың ішінде осындай дүниенің қайнап жатқанын мен де сезбеппін. Мүмкін я ұмыту қиын болып жүрген шығар, бауыр басу шығар, бірақ ол осындай ұлы сезім екенін, іштей қатты қиналып жүргенін енді ешбіріміз сезбеген де шығармыз, Серік мырза. Енді қыздан арналған әнді есту бір бөлек, ал дәл бұндай жан айқайымен сезім жайлы шындықты есту бір басқа сияқты. Және кезілген қыз ағынан жарылып, көпшіліктің алдына осындай өзінің сезімін салып бере алмайды. Ол бір батылдық шығар. Кей ер азаматтарда да ондай батылдық жетіспей жатады анда-санда. Я, Диана ханым, сізбен толықтай келсем, арнап өлең айтты, бұл-бұлға рахметін айтам. Ұялмай шығып, жаңа өзің сезім білдіріп атқанына, маған оңай емес сияқты бұның бәрі. Оңай емес, менің өзім ондай жаңағы, не дейді, қадамға бармас едім, бармайтын едім. Тіпті іштей қиналсаңыз да. Қиналсамды, я бы не смог это сделать. Сондықтан үлкен рахмет бұл саған. Мен қол күнде жаңағы эфир кезінде, эфир жоқ, эфирде жоқ кезімде қолдайтын білем, сезем. Сонда айтып тұрады, сені қолдап кетті деп жазып жатады. Сондықтан бұл саған үлкен рахмет. Ф...
Диана ханым, мен сезем бұлбұлдың сезім бар екен. Ондай жаңа сезім сезбейтіндей енді жүре алмайды екен. Бүгін жаңа сіз де айттыңыз, үміткер күтесіз бе деп. Дауысым шықпай қалды да. Дауысым шықпай қалғаны мен бұлбұлдың в отношении бұлбұл маған бір ыңғайсыз болды да. Қатты айтуға, иә. Мен дауысым шықпай қалды. Мен жаңа бұлбұлды ренжітіп қоймайыншы деген сыйластығым бар. Иә, менің жаңағы сөздері маған қатты тиді. Жаңағы сақалым бар, сақалыма тиіскені бар. Сол сөзге жаңағы айтқам, маған қай жерме тиіссең де жаңа сол жерге тиіскені маған ұнамады. Сақалыма тиіспе. Иә. Қай жерме тиіссең де, не айтсаң да, жаңа қалай қалжыңдасаң да, былай осы сөзің маған дұрыс болмады. Жаңа анам да маған көп сөз айтты. Бұл не деген сөз деген сияқты. Бірақ Диана ханым, мен сөйлестім бұлбұлмен, сөйлестім. Мен какие моменты мне не нравятся, мен айтқам, сенің осындай моменттерің дұрыстасаң, бізде бәрі дұрыс болады деп. Мен жаңағы бұл отношение қайтадан кіріп, қайтадан жаңағы дұрыстайтын, қайтадан тиран болатын жағдайым жоқ менде. Я хочу, сен мені көзбен түсінетіндей болсаң, сондай дәрежеге жететіндей болып жатсаң, мен дайынмын сенмен жаңағы жұптық қарым-қатынасқа. Егер бұл өзгерсе? Бұл өзгеріп атса, иә. Және сіз өзіңіз айттыңыз, қай тұстарын сіз өзгерткенін қалайсыз? Иә, Диана ханым, бәрін айтылған. Нақтырақ қазір айтсаңыз, бұл-бұлда сізге ұнамайтын қандай қылық бар? Диана ханым, мен қызды түсіргім келмейді, сондықтан өзіне айтқам. Қандай жаңа қасиеттер ұнамайтын. Демек, бұл нақты біледі. Бұл нақты біледі. Ал бұл енді Серік мырза осы дүниелерді өзгертсе, мен қайтадан жұптық қарым-қатынас орнатуға дайынмын дейді. Сіз дайынсыз ба? Өзіңіздің махаббатыңыз үшін, өзіңіздің сезіміңіздің иесі үшін кейбір мінезіңізді, кей қылығыңызды, кей әрекетіңізді тек қана Серік үшін өзгертуге деп сұрайын десем, бізде жарнамадан кейін нақты жауапты өздерінен сұраймыз. Әзірге бір өзара сөйлесіп алсын. Қосылайық жобасы жарнамадан осындай әдемі көрініспен оралып жатырмыз. Екеу енді өзара сыбырласып жатыр, еркелетіп жатыр Серік мырза бұл-бұлды. Бірақ енді бұл-бұл, өзіңіз Серік мырзаның қойған сұрағына жауап берсеңіз. Қайтадан барлығын бастауға дайынмын дейді Серік. Егер арақатынаста осыған дейін болған мәселелерді сен өзгертуге тырыссаң. Диана ханым, жаңағы айтып кеткенде ол міндет емес, мен сұранысым болады. Өтініш. Өтінішім, иә. Өтінішім, сондықтан сол өтінішке жауап беріп жатсаң, жаңа Диана ханым сұрап отыр, мен айтып жатырмын, дайынсың ба сен? Енді мен осы адамды таңдап, осы жерде жүрек жарды әңгімемді айтып тұрғаннан кейін әрине дайынмын. Әрине дайынмын деп жатыр. Енді расымен де бүгінгі эфирден кейін бұл көрермен тарапынан, біраз қыздардың тарапынан үлкен сынға ұшырауы мүмкін. Бірақ бұл-бұлды қызықтырып тұрған дүние әсте ол емес. Бұл үшін маңыздысы ол Серіктің өзі болып тұр бұл жерде. Сондықтан Серік мырза, енді ары қарай, енді әрі барлығы өз қолыңызда. Иә, Диана ханым, мысалы сіз жаңа айтып отырсыз, сынға салады деп. Мен бұл іс не дейді? Действия дейді, ерлік деп санаймын. Әрине. Иә, мен ерлік, мен жасыма келіп, мен еркек болып, мен үйтіп жаңағы ондай ерлікке барармас едім. Бұл жерде отырған қыздардың көбісі де бара алмас еді. Сондықтан молодец, жаңағы осы жасқа келіп өзің сезім білдіріп атқаныңа керемет. Рахмет саған. Бұл Серік мырза, енді ары қарай сіздер қайтадан таныстық үстіндесіздер ме демек? Әлде енді жұп болуға ұсыныс әлі болмады ғой. Диана ханым, мен
былай айтсам дұрыс болатын шығар. Бұл жаңағы мен кішкене өзгердім, я өзгердім жаңағы вот эти моменты я убрала деп жатса, мен жұптық араға қарым-қатынасқа дайынмын. Жаңа таныстық емес. Просто жаңағы мен қайтадан тиран болғым келмейді, жаңа ұрсығым келмейді, қайтадан сол жаңа қателіктерін айтып жүргім келмейді. Сол моменттерді өзі біледі, сол моменттер я мен өзгердім деп айтса, мен жаңа жұп боламыз. Бұл бір мотивация болды бұлға, егер өзгерсең, барлығы жақсы болса, менің айтқанымды орындап істесең, мен саған жұп болуға ұсыныс жасайым дегендей. Сырттай өзі бақыласын, өзі көрсін. Мен оны ешкімді қинап, мен бір отношение құр деп ешкімді қинап отыра алмаймын ғой. Өзінің түйсігі не айтады, жүрегі нені қалайды, сыртта өзі бақыласын, көрсін, одан кейін шешімді біз бәрібір де екі жақтан қабылдаймыз. Жоқ, бұл мен міндетсініп атқан жоқпын. Мен міндетсініп атқан жоқпын. Мен жаңағы қайтадан қарым-қатынасқа кіріп, қайтадан ұрысқақ болғым келмейді. Я не хочу этого. Сондықтан, я не знаю, кто хочет. Мен сондай болғым келмейді, сондай болып болдым. Диана ханым, өзіңіз де білесіз ғой, жерде жаңағы мен тиран қылып жаңа бір қыз емес, екі қыздың өзі тиран қылды, одан да көп шығар. Бірақ сіз тиран емессіз? Жоқ, мен ондай емеспін. Ондай ішкі айқай шығар олардың. Сөйтіп айтқызатын. Сондықтан сондай болғым келмейді, айтқыз сол қыздар тарапынан айтылмаса екен деп ойлаймын. Сондықтан өзін жаңа өзгертіп жатса, мен жұпқа сразу же немедленно не тастаймын, ұсыныс тастаймын. Өйткені сізде жүретін уақыт жоқ, сіз тез арада үйленгіңіз келеді. Әрине. Бүгіннен бастап сіздер қайтадан таныстық үстіндесіздер. Иә? Иә, Диана ханым. Тамаша. Онда сіздерден бір махаббат биін сұраймыз. Султан Бленд, егер рұқсат болса, ортаға келсеңіздер. Жазғым келеді әдемі Мона Лиза деңгейде суретіңді салғым келеді себебі Түріндегі шабытымды сен қозғайсың ау Өмірдегі тазалықты сен сыйлайсың ау Сен туралы тіпті бір поэма жазғым келеді шедевр Көңілі бұлғанбаған, қиялы ұрланбаған Бұлыңғыр бұл әлемде кездеспейтін таза жан Санасы ұланбаған, қанаты қиылмаған Дөңгелік дүниеде іздегенім сендей жан Идеясың миды қозғаған Жаңа әнсің ешкім жазбаған Жаралмаса егер қыз болып Ән боларын сүйіп тыңдаған Идеясың миды қозғаған Жаңа әнсің ешкім жазбаған Музыкасың мінсіз әуені Қанша тыңдасам да азмаған Я жайғасыңыздар Микрофонды бердім, уайымдамаңыз Асеке, сіз қайда кеттіңіз, Асылбек? Отыра беріңіз. Екеуі сияды ғой. Асылбек, сіз, Асекенің орнына отыра беріңіз. Диана хан, ау. Маған өмір осындай сақпеден неге қып қалады екен ше? Осындай жұптар ше? Өткенде Данияр менен Гүлназым, алдында ақерке мен кім? Маған рахметтерін тадыңдар деген. Маған бір алма дейсіз ғой сол үшін.